Милет телеканалынан жалы фронде хабирлер. Селям алейкум, урметли сердилер. Судьяда мен Лилия Джалчалышам. Краснодар Дживары Темрюк районын волна көнде вақт автобусы құрлатқан перстен суға абдарылды. Қазанын ақыбетлері. Қырымда семент бұтты. Регионда құручылық ішлер қысмен тоқтатылды. Бізі мұхберлеріміз бұл вазифіна анламаға тұрышты. Қырымда федераль мақсадлы программа объектлері амелге кечірілуі девам әте. Ақмешжетте жемиет діндевлерді электрикағылар башқа ерге кечірілмесі музыкер етілді. Қырымда илкеде клифф-дайвинг бойынша чемпионат кече. Краснодар Дживары Темрюк районын волна көнде вақт автобусы құрылайтқан перстен суға авдарылды. Қаза бүгін сабат ахменен саат 8-де юз берді. Автобус 4 метрлік люксекліктен тұшты. Эсас Фукырге Куреф евкуледе қаза йол арекет қайдаларының бозулыбы. По предварительной информации, в автобусе находилось около 50 человек. Автобус поднят на поверхность. Спасено 33 человека. Из них 31 человек госпитализирован в ЦРБ Темрюкского района. Двое пострадавших будут доставлены в краевую клиническую больницу города Краснодара вертолетом санавиации и автомобильном реанимации. Тақиқат комитеті йол арекет қайдаларында венақлие васталары қолануында бозулар маддесі бойынша жинай іш ашты. Қырым елбасшысы Сергей Аксенов еляк олғанларының туғаларына ве яқынларына тәзиелер ве Жумхурет Краснодар дживарына керекли ярдым етмеге азыр олғанны білдірді. Бұл уақытта о бүгін Facebook сәйфесінде язды. Қырымда семент бұтты. Регионда құрылжылық үшлер қысмен тоқтатылды. Бетон қытлығы әнді бір қач афта девам әтмекте. Вазетіні бізі мұхберміз Султан Естікаева анламаға тұрышты. Қырым ярымадыда семент олмағаны тек шақси құрылжылық шыркетлерге тесір әтмектен ғайры девлет құрылжылық объектлері ічінде кергін меселе олды. Бетон олмағаны себебінден Бұғырча қасабасында құрылайатқан бала бақчасының үшлері тоқтатылды. Семент қытлығы паром кечетінде невбет іле бағлы. Бақчысарай семент заводында есе соба тамир етіле. Была небольшая проблема с поставками бетона в связи с поставкой цемента на полуостров Крым. Возможно, это была проблема с железными дорогами. Құрылжылық тюкенларда ве оп мағазларда семент бұтты. Құрылжылық мальземенің фиаты есе бірден 25%-ға юкселді. Очень дорого везти сюда. Они стоят больше там, чем завозят сюда. Поэтому не будет еще полгода. Мемурларның сөзлеріне көре, яқын күнлерде бетон қытлығы еле меселе бүтінлей чезілейджек. К сожалению, накопилась очередь на пароме. К сожалению, вот со стороны Керчи более 200 вагонов с цементом, новороссийским цементом, как правило, мы везем оттуда, не пропускались на территорию республики. И более 200 вагонов накопилось. Оно накопилось с учетом погодных условий, были сложности паромной переправы. И по субъективным моментам. Вот сейчас этот вопрос разрешается. Шымды Қырымға кечеттен семент или 200-ге яқын вагон кечерілді. Султан Естікаева, Дмитрий Низовой, Миллет үчін. Құрылжылар Ақмешжет ава лимананың дамыны мақсус шекілде құраджақлар бұны фальш-ребра деп адладылар. Оларның ярдымынен ара вокзалының уникал далғаны шекілі ата авадан көрінеджек. Бұл ақта бүгін Ақмешжет ава лимананың матбуат қызметі хабераты. Хатырлатамыз, халқыра Ақмешжет ава лимананда яны терминал құрылжылғы 2016 сененің майыс айында башланды. Ишлерінің умуми фиаты 32 миллиард рублені тешкілетеджек. Керечь Боғазында геми қатнавына августының 28-31 күнлері тоқтатылажақ. Сынырлар Қырым көпірінде демир йол кемерінің теремелері ташылуы ве көтірлуы іле бағлы. Нақлие назырлігінде ишандырдылар деніс операциясы Керечь Боғазында гемилер қатнавына кедер әтмежек. Чоқ функционал меркезде қанунсыз невбетлерге қаршы көреште муфақиетлер ақта эсабат берділер. Сонқы 24 саат девамында чоқ функционал меркез үш бір бозулуф тапқаны йоқ. Муасесы реберлігі уқу құрчалайджи органларға меселе чезілуінде ярдым көсірілгені үчін тешікірлер білдірді. Хатырлатамыз, эвелері біз Қырым чоқ функционал меркезлерінің кімер бөліклерінде бозулулар ве айын ойынлар ақта хабер еткен едік.
Қырымда федераль мақсадлы программа объектлері әмелге кечірілуі дева. Әтем, бұ қырым татарлар топлу яшаған ерлердір. Мында газ, суф кечіріле оқу веті бимо сілер құрыла. Жуан күске су толдырамыз, мұндан ічеміз. 20 йылдан берле бұ районға суф фыджылар иле кетіріле. Исмет Шейхбадинов суф алтын кібі олғанына шикает еді. Васят ве Мамах адлы массивлерінің сәкінлеріне Украин мемурлары суф кечірмекні ваде біле етмейеділер. Меркези суф ағының құрыджылығы тек бұ йылы башланды. Федераль мақсадлы программа бойынша 30 миллион рублетен зияде пара айрылды. Алла шүкір, мені башладылар, келіп рабочылар шалшалар, труба, канализация түшеджек, қызмет етсе, яқында су болажақ. Шымды құрыжылық ішлер толысынен алып барыла. Тракторлар траншеяларыны қаза, ішчелер ісе боруларыны тізелер. Аман-аман ішлерінің ярысы бежірілді. Эти магистральные трубы, которые укладываются сегодня, они будут под давлением. И напротив каждой улицы будет оставлен колодец и выведены водоразборные краны для того, чтобы могли люди подходить круглосуточно, набирать воду. Есть технические условия, мы их выполним и будем просить оптимальные технические условия для второй очереди окончания полностью всего массива водоснабжения. Девлет милетлер ара комитетының комиссиясы Хошкелді микрорайонында құрылаятқан бала бақчасыны зиярет әтті. Да, яқында бұттек бош ереді. Шымды мында құрыжылық толу шекілде кеті. Фундамент қойылды, диварлар құрылмасына кечтілер. Объекте ішчілерінің сайысы артты. Айкаван массивы районы енді газ ағылары иле темин етіле. Чоқ йылар девамында ерлі сәкінлер кетірілген газ баллонлар иле куланалар. Инфраструктура федераль мақсадлы программа бойынша япыла. Объекте шымды техника чалыша. Траншеялар қазыла. Ноябрінің сонына қадар оның екіленмесі планаштырыла. Планируем, что уже в этом году порядка 400 дворов получат газ, ну и те земельные участки, на которых есть строение, смогут уже проводить внутренние работы по разводке газовых сетей. Также большой объект – это строительство сетей газоснабжения в поселке Анаюрт. Там уже почти 700 дворов, и, соответственно, те земельные участки, которые ведут строительство, смогут в течение этого и в течение следующего года также получить возможность к подключению к сетям газоснабжения. Газ ағыларының құрыжылығы бұйышының башшыдыр. Да, Украин дәвірінден қалған проблемаларыны чезмек лязым. Қырым татарлар топлу яшаған ерлерде ұшы, қастаханелер, бала бақчалары ве еллар йоқ. Мемурлар вады әттілерке. Енді бұ сене инфраструктураны яваш-яваш инкишаф әті джеклер. В данных массивах уже в этом году люди будут с газом, будут с ФАПом. Да, есть проблемы еще остаются с дорожной деятельностью, но наш комитет нас поддержал и внес предложение в федеральную целевую программу 18-й год строительства объездной дороги Акрополиса на Юрт Айкаван с выходом на Белое 5. Дәвлет милетлер ара комитетінде хабер әттілерке. Олар инфраструктура объектлері құрылывынтан ғайрып, башқа ішлеріні дебе жереджеклер. Сәкінлерге газ ағыларына қошылмаға ярдым әтеджеклер. Реабилитерленген гражданлар бұна масрап әтілген параларының ярысыны қайтарып олачақлар. Бұ мақсатыле бюджеттен пара айрылуы назарда тұтыла. Айша Шулакова, Алишер Алимов, Миллет үчін. Федераль мақсадлы программа көрсетілген объектлерге чыққан соң Девлет милетлер ара комитетінде автада бір кере топлашулар өткерілі. Анда капитал құрыжылық қызметінің Девлет құрыжылық экспертизасының МД құрыжы ве ЛХ шіркетлерінің векелері болындылар. Олар енді құрылатқан ФЦП объектлерінің ве бұ сене құрмаға планлаштырылған иншаатларының әмелге кечірілуі музыкере еттілер. Олардың арасында Қырымның бір қач регионында тікленілген жоқ квартиралы евлер. Милетлер ара комитетінің ресі Заур Смирнов хабер әтті ке 10 объект арасында тек әкісі графиктен арта қала деді. Бұ Бақчысарай шарынден Биақ Межжетінің Хошкелді микрорайонында құрылатқан бала бақчалар. К сожалению, к большому, вот для самих подрядчиков уже в ближайшее время начнут работать санкции, то есть это крупные штрафы, это вплоть до расторжения контрактов. Но сегодня вот нас в очередной раз заверяют, что все работы будут выполнены вовремя, в срок исправлены. Я, конечно, в этом сомневаюсь, но пока будем надеяться, и мы готовы приложить все свои административные усилия и приложить свои все властные структуры для того, чтобы вот эти работы были полностью включены в соответствующие графики.
Ахмеджит районын мектеплері ве бала бақчалары 100% оқу филығына азыр. Районда муниципал лейха чалышмақта. Оның ярдымынен оқу юртлар керекле ярдым әлде етелер. Тәфсілетлі жемуқ бірмі Сафия Шукурова. Девам әте. Ахмеджит районының мемориетінде мұны бөлет тантаналы суретте мультимедия меркезлер сатын алынуына сертификатларына әдеге еттілер. Бөлет сертификатларына кенчелерге ана тілінде тәсіл ве тәрбие берген еді бала бақчаға әлде етті. Для того, чтобы поддержать такие данные детские сады, дальше нацелить наших коллег в других детских садах на открытие подобных групп, направлена данная программа. Регионара джемиет Хырым тешкеляты мектеплеріні Хырым татар язычыларынын фото суретлерінен ве кенчелер үчін незакеттік дерслері риселелерінен темен етті. Таптық спонсорлары озымызды қошылдық, озымыздың есеміздің бөле ярдымларға о бала бұтын тіште олған тапқан параларын тіште бұ тарапқа, бұ йонелешке біз қошылдық дегенде тіште. Мен белесем, бұ доғыры, чүнкі әгер де біз тілін сақласақ, тілін инкишаф етсеқ, халықты яшайжақ, халықты ұзыны ұнатмайжақ, ассимиляция ұлмайжақ. Прудовай қойының солнышқа бала бақшасы яны мебелеріні алмақ үшін тешкеліттан 1,5 миллион рублелік сертификат әлде етті. Очень рады этому. Выражаем огромную благодарность за то, что внимание уделяется детям. Как говорится, самые лучшие инвестиции – это инвестиции в детей, в будущее. Бүгінгі күнде Ахмеджит районында 9 мектеп Хырым татар тілінде тәсіл бере. Районның 7 бала бақчасында Хырым татар группалары ве билингваль, яғни екі тілде дәріс берген группалар чалышмақта. Сафия Шукурова, Иван Евдокимов, Миллет үшін. Ахмеджит әкіметі маршрут қайдавчыларына нақлиеде куфюр сөзлеріні қуланмақ ве түтін ішмекні ресми шекілде рет етті. Айдавчы жолчыларына хафсыз ташымақ, нақлие васталар қулану қайдалеріне риайет етмек, арекет тарзларыны күтмек керек, іш ерінде түтін ішмек ясақ етіле. Рестен әвел арабаны техник бақуфдан кешірмек керек, әмді жолчылардан пара алған вақыт билет бермек керек, деп языла весі қадам. Боле мәліматны шер мемориатының сайтында тапмақ мүмкін. Ахмеджитте джимие дүнлевлерде электрикақлар башқа ерге кечірілмесі музыкере әтілді. Джума джаменің территориясында алып барылған ішлер ақында сөз юрсетілі. Шынды электрикақлар бинлер джимусульманлар үшін мұйым олған объектінің құрджылығына кедер еті. Дүнлевнің нетижелеріні Султан Естекаева біле. Ахмеджит шәһәр шурасында джума джами құрылған территорияда электрик ағыларының ерінін деніштірмек бойынша джемиет діңлевлер олып кетті. Инсанлардың чешіт фікірлері сәслендірілді. Сонра олар ве құрушылар бір фікірге келділер. Ұшық тіремелер деніштірілуі лейхасының сымарышчысы Крым Энерго Дәвлет Моисесі ола. Діңлевлер кетішатында ішінің тәфсілатлары аққында білдірділер. Лейха бойынша тіреклер ве чалылықлар пычылмақ керек. Эпісі ішлер қанун бойынша алып барыла. Рухсетте алын. İnşallah Cuma Camii'nin o gündeki o balaban stolp caminin azbarının dışına çıkarılacak ve ki kanunga göre caminin azbarında böyle bir şeyinin turması yasaktır. Cemiyet dinlevlerde 200'den ziyade insan iştirak etti. Bu böyle işlerden mecburi şaraitidir. Leyhağa zalda olgan insanların ekseriyeti kol tuttu. Zararını ödemek için gelecekte 2000'ge yakın yaş terek oturtulacak. Результаты голосования 175, по-моему, там человек вот за этот поддержать данный проект. Думаю, что вот тот проект по строительству соборной мечети, он притворится в жизнь, и у нас вот, мусульмане скоро, наверное, войдут в свой главный храм. Шымды Ахмеджитте Джума Джами фаал суретте құрыла. Қырымда мұйым оған бұ объект құрыжылығы чоқ еллар девамында бекленілді. Шымды Джаминың эсас бинасы, мемори корпуслар ве ярдымчы иншаатлар тікленілмесі бойынша миқиязлы ішлер бежіріле. Құрыжылықны әнді 2 елдан сон екінленмеге планлаштыралар. Мемурлар бады етелер ке, ел четіндеке орман елағы сақланылажақ. Пычылған тіреклерінің территориясында шер сәкенлері ве туристлер үшін ратланмақ зонасы яратылажақ. Сұлтын Естекаева, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Сентябрының 4-ті Қырымда ратлық күні олажақ. Бұ мұсульманлар үшін мұқаддес құрбан барам қайт әтілуі үлі бағлы. Тантанының бұрынжи күні сентябрының бұрыне раст келе. Ама ратлық күні базар әртісі күніне сентябрының 4-тіне кечірілді. Қырым мұсульманларының діни дәресі әнді кележек жұма күні ярымадада кечежек тәдбірлер планыны ілан әтті. Саба саат 7-де Қырымның эпісі жемелерінде барам намазлар кечежек. Ахмеджитте барам намаз профсоюзлар мәдениет
мәдениет сарайынын залында олып кечежек. Оны Қырым мусульманларының дини ұлбашчысы Аджимир Алиаблаев кечережек. Таврида Меркези музейінде Алтын Ордуның тарихына ве мәдениетіне бағышланған серге олып кечті. Экспозиция Алтын Ордуның Қырым юрту, ғайып олған империяның мирасы деп адлана. Сергіде бұ дәуірінің зенгін мәземелері тағдим әтілді. Оларының чоқысы 20-21 асырларда археолог тақиқатлар ярдымынен тапылды. Бұ сергіде бізім ұхбіріміз Сабрия Халиляева болынды. Қырым Алтын Орды дәуірінде қалқара тежерет мәркезлерінден бірі еді. Мұнда ұлы епек елі кече еді. Ғарби ве шарқи цивилизациялар қошыла еді. Бұ ақта кефе ве судақ шерлерінде темелеріні қойылған темсәлілер шатлық әте. Бұ латин хачы ве джучит тамғасыдыр. Тағдим әтілген эпос экспонатлар Қырым юртындаки аят аққында толы мәлімат бере. Месаль, оларақ көпеклер коллекциясы нумайыш әтілді. Чүнки салхат Алтын Орды дәуірінде Қырым ұлысының пайтақты олған вақыт мында ен бұйық капы казбары ерлерше еді. Бүгінке күнгечі башқа мемлекетлерден кетілген шейлер сақланылды. Бұ Китайдан, Орта ве Кучук Асиядан келген Сауд Саба ве Илванлар. Бұндан тағайыры музейде дегер мирақлы артефактларны көрмек имкәні бар. Здесь мы видим и могильные камни уникальные. К примеру, здесь мы видим могильный камень Инджибек Хатун. Это та самая знаменитая женщина, на средства которой было построено медресе Инджибек Хатун. Ну, к сожалению, руины которого и сейчас мы можем наблюдать. Возле мечети Узбека. Салхат уақытлары белі шеер сайлайды. Оның севесі Шарқ Авропаның базы шеерлерінден юксекеді. Мында хамамлар кібі гидротехник иншаатлар құрылған еді. Қазмалар ярдымынен керамет суф ағлары тапылды. Вот такие вот многокилометровые, да, буквально, линии водопровода, они шли по всему городу, подводили воду к фонтанам, к баням, от колодцев во дворы, в дома, медресе, была также нитка водопровода и не одна. То есть это, на мой взгляд, показывает, да, такую достаточно развитую инженерную мысль в Золотоордынском Крыму. Музейнің эко-салонында 500-ден зияде экспонат топланды. Мәлземелер 6 музейден тағдим әтілді. Яқын вақытларда ілми каталог дерч олынажақ, ве мәдениет абеделерінің сақлануы бойынша программа амелге кечірілжек. Старый Крым находится как раз на трассе Таврида, практически на трассе. Через Старый Крым в Крым прибывают многочисленные туристы, которые заинтересованы в том, чтобы познакомиться с объектами культурного наследия, с замечательными памятниками. Серга сентябрь дурт куну неде чалышаджақ. Истегенлер оны зиярет эте білелер. Сабрия Халиляева, Эрвин Эмиралиев, Миллет үчін. Қырымда илкеде клифдайвинг бойынша чемпионат кече. Бүтін дүниядан ән күчлі спортшылар семезде Дива қалесінде топландылар. Тәфсілатлар Нев Бетекелев қамызда. Олар сон кемешкулетлеріні екілеп, ярышлар башламаздан эвел фікірлеріні топлайлар. Клифдайвинг. Бупек бұйық юксекліктен суфға сычравлар. Сычравчылар авада бірхач санеде бұлуналар. Бұ вақытта олар бірхач кере айланып, бұйық сурят еле суфға кірелер. Екіліп суряты бір сәтте 100 километріні тешкілетті. Авада есе тахминен 3 санее кече. Спортшы сычрав вақытында Формула-1 қошусындаки кібі дұйғыларны есете. Нервы, конечно же, есть, волнение. Готовился, и все готовились, приехали лучшие. Заруба будет очень сильная, и сейчас самое время пойти начать тренировку. Илкиде клифдайвинг бойынша дүния ярышлары Қырымда кечірілі. Джива қалесінде семейзе бүтін дүниядан спортшылар топланды. Бүсене мүкафат фонды рекордтыр, яғни 25 бин евроны тешкілетті. Дүнияның әр бір көшесінден 5 бинден зияды инсан өз чемпионларына қол тұтмақ үшін мұнда келділер. В Ялте я впервые. Мои первые впечатления вдали от дома. Вода в море прекрасная. Горы спасают от ветра. Ветер – это главный враг дайверов. Тамам шуда каларда спортчылар фрирайд клубының дүния купы оғырында күреші башладылар. Ақшам енді біз ән күчлі земаневи клифдайвер адыны білежеміз. Арзы Хасянова, Айша Шулакова, Миллет үчін. Қырым премьер-лигасының екінші тур матчылары августының 26-27 күнлері өткерілежек. Матчылар Кефеде, Керечте, Бақчысарай районында Виаграрная көнде кечеджек. Қырым футбол бірлігінің матбуат қызметі хабер әткеніне көре, жума әртісі кечірілген әкі көре шақшам саат 5 кет айын әтілді. Каф атақымы Кефеде Севастополь футбол клубыны қабыл әтіджек. Керешле Океан исе Рубин Ялт атақымыны беклей.
Премьер Лиганын яны штракчысы Бахчы Сарайлы Кызылташ, Хан Эликунде Евпатория или Ойун кечерэджек. Ойун саат 5-те башланаджак. Сонкы матч девамында Крым Теплица Ахмежетли Таврия или Курышаджек. У аграрна касабасында саат 19 башлай. Муим вакалар, яда проблемли вазиятлер, ақында қошма 7, 36, 52, 79, 97, 95 номерға телефон ачып айта білесіңіз. Егер де хабарлернің жанлы чықышына қачырсаныз, оларны Facebook, ВКонтакте ве Одноклассники ичтимай яғларда бақа білесіңіз. Бұл ноқтада яныңыз сонуна еттім. Евленіңізге дайма эйі хабарлер келсін. Бұзылы олыңыз.